Бәрі кінәлетін. Мен ақ ақылдадым да негізі. Туған ағаммен ренжісіп, бір сондай бір сәттер болды. Ағам жақсы көремін қазір. Сол кезде мен ақмақтық шығар енді менде. Бірге жұмыс жасадық, маған дүние бермеді, маған бүйтпеді, ақша бермеді деген бір ойлар болған шығар енді. Қатты өкпелі болып кеткен кезім бар. Бірақ түбінде түсіндім, маған сол кезде бермегені дұрыс болған екен. Өмірлік тәжірибе берген екен маған. Жұмысқа әбден баулаған екен, пісірген екен. Әбден үйреткен екен. Кейінде бір жолып қалған кезде ағам айттым. Аға дедім, дұрыс жағынан түсініңіз дедім. Бүркіт ұясын жардың басына тігеткен. Балапандар жарыққа шыққаннан кейін қанаты біте бастаған кезде бір сабақтан алып тіп оның жаңа ұшуына жол жасайды екен. Яғни оны итермелейді ұясынан. Қанаты біткен балапан ұшады, қанаты бітпеген балапан ұша алмай жемтік болады. Сіз тура солай жасадыңыз, мені ұшырдыңыз. Енді мен Қазақстан болсын, басқа жер болсын, қай жерде жүрсем де, мен нақты өз аяғыма нық тұрып жұмыс жасалатын көзім жетті. Мен сізге разылығымды білдірейін деп келдім деп айттым. Сен сол түсінгеніңе ризамын деді.